Мен Ахметова Айша, әскери полиция бас басқармасының Жасылан әскери патриоттық клубының тәрбиеленушісі. 7-ші айбын 2021 республикалық жастар жылы аясында жастар бас жастаршы медиа конкурсын Ұлы дала әскері тәуелсіздік тірегі 2-ші кезеңнің қатысушысымын. Ұлы дала әскері мәңгілік ел тірегі. Айбыны асқақ еліміздің әскерін әлеуеті мықты. 1997 жылы 22 сәуір күні елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен бұрынғы кеңес елдері арасында алғаш болып Қазақстанда әскери полиция органы құрылды. Содан бері 22 сәуір әскери полиция күні ретінде атап өтіліп келеді. Еліміз алғаш болып бұрынғы кеңес елдері арасында қарулы күштерде тәртіпті қамтамасыз ететін жауапты құқық қорғау органы әскери полицияны құрды. Жедел түрде оның ережелері мен міндеттері бекітілді. Алғашқы кезде әскери полицияның міндеті қарулы күштер арасында қылмысты анықтау, әскери қызметшілерді іздестіру болды. Қазіргі күнде әскери полиция заманауи жабдықтармен қамтамасыз етіліп, әскери қызметтің қауіпсіздігі, жедел іздестіру, жол қозғалысын қамтамасыз ету міндеттерімен айналысады. Олардың арсеналында жылжымалы бекеттер, жылжитын объектілерді арақашықтықтан мониторингтеу кешендері, қашықтықты өлшейтін лазерлік өлшеуіштер, бейнетіркеуіштер бар. Әскери полиция қызметкері атанатын азамат ең алдымен өз елінің нағыз патриоты, отанға адал қызмет етіп, әскери атқа адал болуы керек. Әскери полиция қызметкері қызметте де, күнделікті өмірде де жоғары әдептілік пен тәртіптің үлгісін көрсетеді. Кез келген заңсыздыққа қарсы тұруымен және оның кез келген түрімен күресуі керек. Тәуелсіз Қазақстан Республикасы әскери полициясы сездесетуі мүмкін емес. Бүгінгі пандемия, карантин шаралары уақытында әскери полиция өкілдері қарулы күштерінің басқа жауынгерлерімен бірігіп, еліміздегі қоғамдық тәртіпті қадағалауды өз үлесін қосып келе жатыр. Азат елдің айбыны әскери полиция.